Бекер үйлендім синдромы. Ғашықтар үйленуге асығады. Алғашында бір-бірін көрмесе тұра алмастай хәл кешеді. Көзім жұмса, ғашығы елестеп, қиял әлемін кезеді. Смартфон шыққалы екі жастың сезімі жақындай түсті. Сағаттап сөйлесе де жалықпайды. Сүйгенінің жамалына тесіле қарап отыра береді. Ол үшін жанын құрбан етуге дайын дерсін. Бір күні Құдай сәтін салып, ғашықтар ақыры үйленеді. Махаббаттың бал айы басталады. Бұрын еліктіріп әлек қылған интим әлемінің құпия есіктері ашылады. Қалыңдығын қанша қызықтаса да мәңгі тоймастай көрінеді. Жер бетінде бұлардан асқан бақытты жан жоқтай сезіледі. Бір күні осы нығметтің бәрі судай сарқылып, табаны қансыған көл сияқты күйге ауысады. Жайнаған көңіл күн астында қалған көндей бүрісіп, тырысып, тастай боп қатып қалады. Кеше ғана көрмесе тұра алмастай күй кешкен ғашықтар ит пен мысықтай ырылдасып, бір-бірін жек көріп кетеді. Бекер үйлендім деген өкініш өзегін қабады. Бұл жалғыз Қазақстанда емес, бүкіл әлем жұртын тығырыққа тіреген құбылыс. Махаббат қайда? Ғашықтық сезім неге сөнді? Отбасы арманы қалайша өкінішке ұласты? Деген сұрақтар мәңгілік сауалға айналды. Біреулер осы тығырықтан шығудың жалғыз жолы ажырасу деп шешеді. Сезімнің сиқыры көзімді байлады, жар таңдаудан сүріндім. Енді бір мүмкіндік берсе, қателік жібермеймін деп сенеді. Бірақ 10 рет үйленсе де, бекер үйлендім, тағы да қателестім деген өкініш қылтиып қайта шыға береді. Енді бірі некені амалсыз сақтап қалуға тырысады. Ортадағы сәбидің тағдырын уайымдап, мағынасыз тағдырға көндігеді. Бірақ отбасы берекесімен ыстық құшақты сол күй қайтара алмайды. Келіншегінің сыр сымбаты мен нәзік қылығы да жүрегін бұрынғыдай дір еткізбейді. Бекер үйлендім синдромы Америка, Европа елдерін 1960 жылдан бастап шарпыды. Ажырасу қарқынды жүрді. Махаббатты суыған әйелдер психоаналитиктің алдында кезекке тұратын болды. Еркектер төсектен безіп, кафе-бар, бильярд, жезөкшелерді жағалады. Сан ғасырдан аман шыққан отбасы институтының іркіттей ыдырағаны жұртты таңғалдырды. Мұндай стереотип қазақтар арасында да бар. Бұрын ата-бабамыз ажыраспайтын, бұл қайдан шыққан пәле деп өткен ғасырға үңіліп жатады. Психоаналитик Эрих Фром махаббатты өнерге теңеді. Адам кез келген салада өзін шыңдап бастайды. Туа бітті бір саланың шебері боп кете алмайды. Спорт, сурет, музыканы алып қараңыз. Үйрену үшін техникасын кәдімгідей меңгересің. Сол сияқты махаббатта белгілі бір техника түрлеріне тәуелді. Оны да үйреніп меңгересің. Олай етпей, отбасын сақтау мүмкін емес деді. Фромның техника туралы толғамы психоаналитиктер арасында жаңа толқын туғызды. Махаббатты сөндірмей, ажырасудан аман алып қалудың әдіс тәсілдері дереу дами бастады. Отбасын сақтап қалудың 21 амалы, сүйіктіңді қаратудың 11 тәсілі, әйеліңді қайтарудың 60 айласы, махаббатты сақтаудың 40 әдісі сияқты ақылшы кітаптар қаптады. Отбасы психологиясы жаңа бағытта өрбіді. Бұл бағыт расымен де кейбір ерлі-зайыптыны татуластырып, сезімдерін қайта жалғауға ықпал етті. Оны жоққа шығармаймыз, бірақ бұл кітаптар уақытша эффектті туғызады. Проблеманың қайнар бұлағына бара алмайды. Қазақта тамырдан шірігенді бұтақтан емдемейді дейді. Жасанды техникалар жалған эмоция туғызады. Себебі махаббат еріксіз құбылыс. Оны ерікті тәсілмен туғызып аламын деу бос әурешілік. Түбінен шіріген қатынас басқа бір потенциалды партнерді көргенде оп-оңай үзіліп кетуі мүмкін. Дұрысы, махаббаттың өздігінен лап ете қалуына керекті жағдайды жасап беру. Ол жағдай техника шекарасының арғы жағында жатады. Психоаналитика бір нәрсені ескермеді. Адамды айла тәсілмен, түрлі мотивпен байлап ұстау мүмкін емес. Цирктегі ақылды айуандар қант немесе қамшының күшімен басқарылады, ал адамда мүлде басқаша. Рухани болмысы кез келген шынжырды үзіп кетеді. Оның табиғатын түсіну үшін болмыс деген не? Деген сұраққа қайта келесің.
Экзистенциалистер оны ағылшынның being сөзінен шығарады. Мағынасы үнемі өсіп, өркендеп, дамушы рух. Ал айуанның табиғатын статик деп атайды. Мағынасы қозғалыссыз, өспейтін тіршілік иесі. Оны түрлі техникамен басқаруға болады. Егер адам табиғаты техникалық басқаруға бейімделсе, болмысы өсуші сипатынан айырылып, статик деңгейге құлайды. Ницшенің мынадай сөзі бар. Адамға өмірді қалай сүру керегін үйретпе, не үшін сүру керегін түсіндір. Осыны ұқса, қалай деген сұрақтың жауабын өзі-ақ тауып алады. Осы тәмсілді отбасы ұғымына қолданса болады. Адамға отбасын қалай тату ұстауды емес, не үшін отбасы керегін түсіну қажет. Мың жерден әдіс тәсіл үйреткенімен, адамның түпкі санасында отбасы не үшін керек, не үшін оған еркіндігімді байлаймын, қатын баласы өмір сүруге болмай ма, не үшін қайдағы бір еркектің күні болып қызметін қыламын деген сұрақтар бейсаналы түрде мазалайды. Біз тағы да өмірдің мәні не, адам өмірге не үшін келді, не үшін өмір сүреді деген мәңгілік философияға қайта айналып келдік. Бұл үш сұрақты шешпей отбасын құрудың мәні шамалы. Тіпті ақылшы кітаптардың көмегімен махаббатын қайта жалғаса да мәңгі бақытты боламыз деп алаңсыз отыра алмайды. Отбасы не үшін керек деген сұрақ қайта соққан дауылдай үздіксіз миға шабуылдап отырады. Әуе баста отбасы институты үңгірден басталды. Алғашқы қауымның қауіпсіз аймағы үңгір ғана еді. Үңгірдің сырты қауіп пен қатерге тұнып тұрды. Аң аулап азық әкелуге білекті еркектер бірігіп шығатын. Жабылып жүріп жыртқыш аңды жыққан кезде талай жігіт жараланып, ебедейсіз еркектің талайы сол жерде опат болып. Аңдыған аңын жыққанша сусыз күйсіз орманда жортуға, далада түнеуге тура келді. Адам миында қауіпсіздік механизмдер көп. Аңшылар жабайы табиғатта түнегенде миы бейқам ұйқыны толық іске қоспайды. Жылан, шаян мен жыртқыш қорқаудан келетін қауіпті бір секундқа таса жібермейді. Бұл инстинкт адам мен жануарда бірдей. Жабайы аңның көз ілмейтін себебі сол. Бір көзі ұйқыда, бір көзі күзетте тұрады. Адамдағы құс ұйқы ұзаққа созылса жүйкені тоздырады. Бұл азаптан ер жігіттер үңгірдегі отбасы ошақ қасына жеткенде ғана құтылады. Ол жерде оларды сылап, сипап, жарасын танып, әкелген етінен құнарлы ас пісіріп беретін аяулы жары отырады. Мидағы кернеу болды, енді қауіп жоқ деген сигнал береді. Адамның көңілі жайланады. Сол кезде ғана ми қамсыз ұйқыны іске қосады. Қазіргі ұйқысыздық ауруын да осымен байланыстырады. Жұрт коллективпен неге мезі болады? Себебі онда қызметтік өрлеу деген мүдде бар. Ұжымдағы интрига, бақталастық, қызғаныш бәрі басшылық айналысында өрбейді. Адам өзін бір сәт сергек сезіне алмайды. Босаңсу қауіпті. Алғашқы қауымның аңшысы сияқты сезінеді. Бұрын жылан мен шаян шақса, енді интриганттар мен іші тар туыс шағады. Ондай адамға ең қауіпсіз мекен отбасы. Отағасы мың жерден арсыз, ұятсыз алқаш болса да, бала шағасы оны жақсы көре береді. Былай қарасан, отбасы нығметі күйреген еркекке Тәңірдің берген сыйы дерсін. Отбасы институты қирағанда мидағы алғашқы қауымдық инстинкт қайта оянады. Жанында жанашыр адам қалмады. Айнала қауіп қатерге толы, сақтан деп сигнал жібереді. Адамның мазасы кетіп, ұйқысыздық жеп қояды. Осы сигналды тұншықтыру үшін антистресс, антидепрессантты тұрақты ішуге тура келеді. Арақ пен темекі айнымас серігіне айналады. Отбасы институты не үшін күйрейді? Ер азаматтың ар алдында, қоғам алдында жауапкершілік арқаламауынан болады. Алғашқы қауымда еркектер ет әкеліп отбасын асырайтын. Нәзік жандардың азық табу қабілеті шектеулі. Ердің абыройы сол үшін үстем болды. Ол заманда басты жауапкершілік аңшылыққа қойылды. Бір апта аңға шықпаса, тайпа аштан өледі.
Қазіргі кезде басқаша. Отбасындағы жауапкершілік азық-түлік, мол ақша табумен өлшенбейді. Қала берді мал тауып пұл құрауды әйелдер де атқара береді. Сондықтан олар малға ғана мұқтаж емес, мәнге де мұқтаж. Ер адам үйге азықтан бөлек мән, хикмет, өнер, ғылым, білім, жаңалық әкелуі тиіс. Ер азамат қаптаған интрига мен бақталастық арасынан хикмет тауып отбасына оралса, қазіргі заманның нағыз аңшысы сол саналады. Бұл ойды Франклдің шәкірті Элизабет Лукас тарқатады. Ол өмірден торыққан әйелдердің мұң-мұқтажын тыңдап, экзистенция анализін жасап, мынадай қорытындыға келді. Оның пайымынша, әйелдер біреу үшін жаралған, ерлер бір нәрсе үшін жаралған. Мұны тарқатсақ, мынадай мағына шығады. Ер азамат жарқын идея үшін жаралған, әйел ер азамат үшін жаралған. Қазақша мұны ер азаматтың ішіне ат басындай шер қатат, немесе ел мақтаған жігітті қыз жақтаған дейді. Мұның өмірдегі көрінісін Антон Чеховтың «Душечка» деген әңгімесінен көруге болады. Ольга Семенова кен жүректі, мейірімді әйел. Оның бір қасиеті, біреуді жақсы көрсе, өзін ұмытып кетеді. Алғаш театр басшысы Иван Петровичке ғашық болды. Бірақ лапылдаған сезімі құштарлықтан емес, аяныштан туды. Өйткені жұрт театрға бармай, Иванның жұмысы жүрмей жатты. Ольга оны аяп кетті. Оған көмектесіп жүріп, ғашық болып қалды. Екеуі үйленді. Ольга күйеуін сүйгені сонша театрдың отымен кіріп, күлімен шықты. Көшедегі жұрттың бәрін театрға шақырып, өнердің маңызын дәріптеумен болды. Көп ұзамай күйеуі іссапармен Мәскеуге кетіп, жолда мезгілсіз қаза тапты. Бұл қайғы Ольгаға ауыр тиді. Өлгеннің артынан өлмек жоқ деген. 3 айдан сол ол Василий Пустоваловқа тұрмысқа шықты. Бұл күйеуі орман шаруашылығында істеді. Ольга күйеуін жан тәнімен сүйгені сонша орман ісінде тез үйренді. Қойманың есепшісі болып қызмет етіп жүрді. Біреумен сөйлесе қалса, тек қарағай қайын жайлы айтатын болды. 6 жылдан соң бұл күйеуі де мезгілсіз дүние салды. Жарты жылдай шіркеу мен күйеуінің моласын айналшықтап шықпай жүр. Тірі адам тіршілігін істейді деген. Бір күні ауылдың мал дәрігері Смирнов екеуінің әңгімесі жараса кетті. Смирновқа көңілінің кеткені сонша, біреумен әңгімелесе қалса, мал туралы айтатын шығарды. Бір күні Смирнов ауылдан кетіп, бұрынғы әйеліне қайта қосылды. Ал Ольга болса тағы да сопайып жалғыз қалып. Жасы да біразға келіп қалған еді. Жан дүниесі қаңырап, бос қалғандай көрінді. Өмірдің мәнінен айырылып күйзеліске түсті. Себебі оның жаны біреу үшін өмір сүргенде ғана рахат табатын. Сөйтіп жүргенде Смирнов ауылға қайта көшіп келді. Әйел мен бала шағасын ала келді. Бірақ Смирновтың әйел науқас әпкесіне күтім жасау үшін қалаға жиі кететін. Ал Смирновтың өзі үйінде жиі болмады. Сондықтан баласын қарай тұр деп Ольгаға тастап кететін. Баланы көргенде Ольганың жүзіне жан бітіп, қайтадан жадырап сала берді. Тіпті жасарып кеткендей көрінді. Енді ол кездескен кісімен тек бала тәрбиесі жөнінде сөйлесетін болды. Әйелдер қоғамдық идеяға тікелей емес, жанама қызмет етеді. Себебі қоғамдағы надандықпен, әділетсіздікпен қайраткер ерлер күреседі. Мысалы, үңгірден шыққан аңшылар сияқты. Әйелдер еркектің жігері мұқалмас үшін оған тіреніш болады. Яғни өмірдің мәнін ер азаматтың ерлігі арқылы алады. Ердің қаһармандық жігері сынғанда әйелдің де сағы қоса сынады. Себебі жауапкершілік арқаламайтын тоғышар еркекке күн сияқты қызмет етудің не мағынасы бар. Әдетте қыз бала тұрмысқа шыққанда көп нәрсе жоғалтады. Пәктігінен айырылады, туып өскен жұртынан ажырайды, карьерасын құрбан етеді, бала туғанда денсаулығы нашарлайды. Әр толғатқа бір өліп тіріледі. Сыр сымбаты бұзылады. Бір үйдің отымен кіріп, күлмен шығады. Бүкіл жастық шағын бір адамға арнайды. Шалыс басса өмірін қайта бастауға мүмкіндігі төмен. Ал ер адам уақыттан өзге ештеңе жоғалтпайды. Отбасы өмірінде еркекке қарағанда әйел көп зардап шегеді.
Логика бойынша көп зардап шеккен адам көбірек мәнге бөленуі тиіс. Бірақ оның мәндік шкаласы 0 боп тұра береді. Неге? Себебі сенген ері үй ішіне ешқандай мән әкелмейді. Мән тасушы еркек жұмсақ диванда өмірі бітпейтін футбол мен хоккей көріп отырады. Осы кезде әйел бүкіл жастық шағымды, потенциалымды құрбандыққа шалғанда өмірден алайын деген сыбағам осы ма еді деп экзистенциялық вакуумға құлайды.